Елімізде егін жинау науқаны аяқталды. Биыл ауыл шаруашылығы дақылдарының жалпы жинау алаңы 23-те 3 миллион гектарды құрап, 26-та 5 миллион тонна астық бастырылған. Ал орташа өнімділік гектарына 16 центнер болған. Бұл өткен жылғы көрсеткіштен жоғары. Негізгі астық егетін өңірлер арасында солтүстік Қазақстан облысында жоғары өнімділік тіркеліп, гектарына 18-де 6 центнерге жетіпті. Ал оңтүстік өңірлерде, атап айтқанда Қызылорда, Түркістан және Жетісу облыстарында да жоғары көрсеткіштер байқалады. Бұл туралы ауыл шаруашылығы министр Айдарбек Сапаров үкімет отырысында айтты. Күзгі ауа-райы жағдайлары жинау кезеңінде жауын-шашынға қарамастан егін жинау науқанын елеулі шығынсыз жүргізуге мүмкіндік берді. Нәтижесінде бүгінгі күні республика бойынша дәнді дақылдарды жинау аяқталып, дәнге арналған жүгеріні жинауға жалғасуда. Жоғары өнімділікке қолайлы ауа-райы жағдайлары мен агроөнеркәсіп агротехнологияларды дұрыс қолдану, яғни сапалы тұқымдарды пайдалану, минералды тыңайтқыштарды енгізу және өсімдіктерді тиімді қорғау арқылы қол жеткізілді. Үкімет басшысының айтуынша, ендігі басты міндет жиналған өнімді сақтау мен өткізу. Ауыл шаруашылығы министрлігі облыс әкімдіктерімен бірлесіп жиналған астықты шашпай, төкпей, дер кезінде тасымалдау қажет, деді Олжас Бектенов. Сондай-ақ фитосанитариялық қызмет астық сапасына қатаң бақылау жасауы қажеттігі жөнінде тапсырма берді. Биыл көктемгі егіс және күзгі жиын-терін жұмыстарын уақытылы және сапалы жүргізу үшін қажетті шаралардың барлығы қабылданды. Атап айтқанда саланы жеңілдікті қаржыландыру көлемі алғаш рет рекордтық 580 миллиард теңгеге дейін жеткізілді. Келесі жылы қаржыландыру көлемін 700 миллиард теңгеге дейін жеткізді жоспарлап отырмыз. Диқандарға егін орағын уақытылы аяқтаған үшін алғысымды білдіргім келеді. Мемлекет басшысы атап өткендей, еңбек адамы ол елдің байлығы. Астықты алқаптың дәні диқанның қажырлы еңбегімен, маңдай терімен өседі. Сондықтан еңбектеріңіз жана берсін, баршаңызға амандық және сәттілік тілеймін.